Сәлеметсіздер ма, құрметті оқушылар? Бүгін біздің үйірмемізде сенсорлы кестелі тігін машинасыменен жұмыс. Бұл жердегі басқа машиналардан, бұл біздің машина, тігін машинамыздың айырмашылығы, бұл соңғы технологиямен шыққан сенсорлы басқарылатын тігін машинасы. Бұл машинада бізде неше түрлі қалаған суреттеріңізді, өздеріңізге қалаған ұнатқан жазуларыңызды бәрін осы машина арқылы орындай аласыздар. Бұл машинада өз бағдарламасында 100 сурет енгізілген және ағылшын, орыс тілдеріндегі біздің әріптер енгізілген. Соларды пайдалану арқылы сіз өзіңіздің қалаған жұмысыңызды жасай аласыз. Енді осы жерде біз қазір мыналар матаменен істелінген жұмыс болатын болса, ал бүгінгі таңда біз мынадай фетрменен жұмыс жасағалы отырмыз. Бұл фетрді оның өзінің арнайы керікшіне алдын ала қырқып кигізіп алдық. Енді осы алдын ала қырқып кигізіп алған керікшімізді біз машинаға орнықтырамыз. Машинаны мінекей мына жерге қостық. Машинамызды қосқаннан кейін бізде мына экранымызға қажетті, бізге қажетті мәліметтің барлығы шықты. Осы жерде біз керекшті таңдап аламыз. Бізге үлкен керекші керек па? Мінекей окей кетті. Енді келесі этап бұл сурет таңдау. Сурет бізде 100 шақты сурет. Қалаған суретімізді таңдап, былай қарап отырамыз. Осы жерде өзімізге қалаған суретімізді таңдайтын болсақ, мысалға мына балық. Балық шықты. Бұл балықты өзімізге қажет бағытқа айналдырып алу үшін мінекей бұрдық. Қажет бағытқа. Енді осы жерде осы тігу процесі басталады. Бізде мына суретіміз дайын. Енді осыдан дайын бұйым жасап алу үшін реколасын дайындап алу керекпіз. Ол үшін қазір мына жерге басып салып қалайық. Енді осы төртеуін бір-біріне қосып шығамыз. Біздің баняға арналған бас киіміміз дайын болды. Балдар, сіздер бұл бас киіммен қатар баняның сыпырғысын ұстауға арналған қолғабын, мінекей, және ол жерде отыруға арналған мінекей төсенішін, бұл сіздерге бір ғана жұмыстың үлгісі. Осылай етіп сіздер кез келген өздеріңізге ұнайтын жұмысты жасап аласыздар. Рахмет.